سلامة الدرمان نانا تكنولوجيا جاري ميتالورجي كافيدرس من آغا وقتوش بيجي دكتور سلطان غزي وصلان بارانيش بنغو لكسيام زن تاقرابة автомат باسقارو جيلر قروسن принциптер ديرك قردن قرلاما جوز بارامز автомат باسقارو جيلر نتسنگ автомат باسقارو قروسن принциптер ديرك قر жұмыстың басты мақсаты бұл автоматты басқару жүйелердің деген ұғымыңыз не, оны қайда қолдану, осы туралы лекциямызды өтеміз. Автоматты басқару жүйесі жұмыстың талап етілетін режимін орнату мақсатында басқарудың стандартын бір немесе бірнеше параметрлерін автоматты түрде өзгертуге арналған құрылғылар кешені. Автоматтық басқару жүйесі реттемелі параметрлердің белгіленген шамаларының тұрақтылығын немесе олардың белгілі бір заңдылық бойынша тұрақтылық жүйелері, бағдарламалық басқару, бақылау жүйелері орын алған өзгерістерін ұстап тұруды қамтамасыз етеді. Не басқару сапасын белгілі бір критерийлерін айрықша реттеу оңтайлы басқару жүйелерін оңтайландырады. Автоматты басқару жүйесі туралы негізгі ұғым. Кез келген өндірісте технологиялық процестер белгілі бір мәнде шектелетін физикалық шамалармен сипатталады. Жабдықтардың жұмысы кезінде ол шамалар белгілі бір деңгейде тұрақтануы, не белгілі программа бойынша өзгеріп отыруы тиіс. Кез келген қондырғыда технологиялық процестің бір қалыпты жүруі белгілі бір ереженің қызмет алгоритмінің орындалуына байланысты болады. Осы қызмет алгоритмін орындау үшін белгілі бір сыртқы команданы орындайтын қондырғы не машинаны басқару объектісі дейді. Технологиялық процесті жүргізу үшін басқару объектісіне әсер ететін тиімді ықпалды басқару дейді. Егер бұл басқару адамның қатысуынсыз жүзеге асса, оны автоматты, ал адамның қатысуымен бол қолмен басқару деп атайды. Әр объектінің физикалық шаманың берілген мәнін тұрақтандырып, немесе оның белгілі бағытта өзгертіп отыратын басқарғыш құрылғысы болады. Басқару объектісіне, басқару алгоритміне сәйкес өзара әрекеттесе жұмыс жасайтын автоматты басқару құрылғысы мен басқару объектісінің жиынтығы автоматты басқару жүйесі деп аталады. Жұмыс барысында автоматты басқару жүйесінің әртүрлі ішкі және сыртқы әсеріне ықпал жасайды. Технологиялық жабдықтардың қайсысы болмасын тұрақты режимде жұмыс істеу керек. Бірақ нақты пайдалану жағдайында әртүрлі қоздырушы әсерлерге байланысты бұл режим ұдайы бұзылатындықтан технологиялық процестің параметрлері өзгереді. Сол себепті өндірістік жабдықтарды басқарып отыру қажет. Яғни басқарылатын шама, қондырғыш шама қарамастан белгілі ереже бойынша дәл есептен басқарушы қалыптасу керек. Басқару түрі бойынша автоматты басқару жүйесі тұйық, ашық, қырама болып бөлінеді. Негізгі түрі тұйық. Дабылдардың өту тізбегі басқару құрылғысын немесе басқарылатын нысанға қосылатын тұйық сызықты құрайды. Мұндай басқару ауытқу бойынша басқару деп аталады. Ашық басқару талдаусыз және басқарылатын нысан жұмысының үрдістеріне қандай да бір факторлардың есепке алмастан қатаң бағдарлама бойынша жүргізіледі. Басқару құрылғысына оның ағымдық жағдайы туралы ақпаратты тасымалдайтын дабылдар келіп түспейді. Кейде қозғалыстардың кедергі негіздеріне ғана өлшеніп қайтарылады. Мұндай басқару қозғалыс бойынша басқару деп аталады. Құрама автоматты басқарудың осы екі қағидасы ауытқу бойынша және қозғалыс бойынша қатар қолданады. Күрделі техникалық жүйелер, мысалы өндірістік және энергетикалық кешен, көлік құралдары бар, немесе реттелмелі параметрлері көп технологиялық үрдістерге ие. Автоматты басқару жүйесі есептеуіш техника құралдары, микропроцессорлар, ЭВМ басқармасы кеңінен қолданылады.
Автоматтандыруу адамды энергияны, материалдарды немесе акпараттарды алуу, түрлөндүрүү, жиберүү жана пайдалануу үрдүстөрүн жартылай немесе толуктай босототун автоматтандырылган техникалык куралдар менен башкаруу жүйөлөрүн колдонууга. Башкаруу функциясынын максаты өнүмдү алуу үчүн кажеттүү кирсиштер менен түрлөндүрүүлөр арасында катнаш экенин көрсөткөн. Аларда жалпы жагдайда башкарууга деген кажеттилик келеси факторлордун ээси менен туундайт. Биринчи, чыкызаттын соңку өнүмгө дурус түрлөнүү үчүн материалдардын кирсиштик агымдарынын катнашы менен мөлчөрү каупсуздук шектеринин белгиленген деңгээлин болуу кажет. Эгер биз соңку өнүмдүн санын туруктуу сактап калып калсак, шикизаттын ауыспалык курамы үрдүстүн башка параметрин курулган талап этеди. Кээбир үрдүстөрдүн ишке кошулуу менен токтолуу айкын башкаруусу мүмкүн болмойт. Накты синхрондуу операциялардын орундалуусунан турат. Капиталдык салымдар түзүүчү пайданы жогорулатуу үчүн жабдыктар менен материалдарды оңтайландыруу камтамасыз этилүү кажет. Автоматтандыруу башкаруу жүйөсүн талап этилетин режим орнотуу максатында башкаруу нысандарынын бир немесе бир нече параметрин автоматтык түрдө өзгөртүүгө арналган курулгулар кешени. Автоматтык башкаруу жүйөсү реттемелүү параметрдин белгиленген шамаларынын турактылыгын немесе алардын белгилүү бир заңдылык боюнча орун алган өзгөрүү устап турду камтамасыз этет. Эмне башкаруу сапасын белгилүү бир критерийлерге оңтайландырат. Башкаруу түрү боюнча так автоматтандырылган үрдүстөрдүн катары технологиялык, энергетикалык, көлүктүк жана башка да өндүрүштүк үрдүстөр жатат. Күрдүүлүү агрегаттардын, кемелердин, өнеркәсип курулуштарынын өндүрүштүк кешендерди жабалоо. Цех, кәсіпорын, курулуш, сала, әскерий бөлүм, бирлестер жана дагы башка шеңберди уюмдаштыруу, жоспарлоо жана башкаруу. Ғылыми зерттеулер, медициналык жана техникалык диагностикалар, статистикалык маалыматтарды эсепке алуу жана өңдөө, багдарламалоо, инженерлик эсептер жана тагы башкалар жатат. Автоматтык башкаруу жүйөсү датчиктерден түрлөндүргүч жана жетекчи акпарат жыйнауга алгачкы өңдөөгө жана алмашууга жооп беретин негизги курал ретинде сунулган. Оган сонумен катар жүйөнү пайдаланууларга акпаратты сактоодо кол жеткизүү жана көрсөтүүгө уюмдаштырууга жааптуу сервистик багдарлама жөнүндө. Дереккор акпаратты негизинен үлкөн көлөмдө сактоого, өзгөртүүгө жана өңдөөгө арналган уюмдаштырылган курам. Алдарыңызда көрсөтүлгөндөй бул дереккордун кай жерден калай чыккандары осу тизбектелип иретинде өз комбинациясы белгилүү бир комбинация менен жумуш иштелди. Бирде кири байланыш кандайдыр бир жүйө кызмет натыйжелер кызмет сипатына немесе башкаруу органынын башкаруу үрдүстөрү асир этүү. Кири байланыштын эки түрү бар. Алар жүйөнүн тепе теңдик ауыткуу кезинде бейтарап кеге айналуу жүзөгө ашырып ошо аркылуу кызметтик жүйөлөрдү турактандырып анын жумушун туракты эткен терис кири байланыш жана жүйөнүн башка тепе теңдик жагдайына өтүүнө ыкпал эткен немесе жүйөнүн тұрақсыз жұмысына алып келетін екпінді үрдістер туындайтын оң кері байланыс. Кері байланыс автоматтандырылған болса, электронды құрылғылар алдарыңызға көрсетіп отырған сызбалар да көруге мүмкін. Ақпарат қоры. Бір жерге шоғырландыру EVM-нің жадында ақпаратты сақтауды әрі оны толықтырып отыруды қамтамасыз етеді.
ал орталык ЭБМ мен желілік байланыс арқылы ақпаратты тұрақты әрі жылдам алуға болады. Компьютерлік дерекқор деректерді сақтауға, реттеуге, іздеуді және ЭБМ-нің сыртқы құрылымдарының жіберуіне қамтамасыз ететін белгілі бір файлдық жүйеге сүйенеді. Пайдаланушылар мен дерекқор арасындағы қарым-қатынас дерекқорды басқару жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Басқару жүйесі пайдаланушының сұранысын қабылдайды да файлдық жүйеге қажетті бұйрықтар беріп, ақпараттық хабарды пайдаланушыға қолдануға ыңғайлы түрде келтіреді. Дерекқордың базасын құрылымының бір мағыналы емес және контексті байланыс. Дерекқордың базасын құрамына кіретін объектілердің жиынтығы. Реляциялық дерекқор базасының негізі ретінде кестелер жиынтығы және олардың арасындағы байланыстар. Белгілі бір сипаттамалы бар жазбаларын толықтыру және тағы басқалар. Дерекқордың алмасуы бірлігі ретінде арнаулы жазу өлшемі қабылданады. Әр жазудың құрамында өзіндік тақырып немесе жазу іздейтін кілттік сөзі болады. Жазу атқарып дерекқордың мазмұны іспетті анықтамалық кестелерге біріктіріледі. Кілттер мен анықтамалық кестелер жасау дерекқордағы ақпараттарды іздеу мәселесін толықтай автоматтандыруды қамтамасыз ететін формалдық ережелерге бағынады. Дерекқорға өзгерту енгізу әрі толықтырып отыру компьютерлік желі әкімкерлігі администрация деген арқылы орындалады. Мәліметтерді пайдаланушының көзқарас тұрғысынан қарастырғанда мәліметтер базасын былайша түсіндіруге болады. Нақты атауы бар бір текті өнімдердің жиыны. Жүйелі түрде ұйымдастырылған және пайдалануға ұсынылған мәліметтер жиынтығының объективті формасы. Бұл мәліметтер компьютер көмегімен оңай табылады және өңделеді. Үшінші жағдай. Мәліметтерді реттелетін жиынтығы. Келесі. Мәліметтердің өзара байланысты жиынтығы. Оны ұйымдастырудың ережесі. Мәліметтерді сипаттаудың, сақтаудың және амалды әрекет жасаудың жалпы принципіне негізделген. Мәліметтердің өңдеу технологиясы бойынша мәліметтер базасы орталықтандырылған мәліметтер базасы және үлестірілген мәліметтерге базасы болып екіге бөлінеді. Орталықтандырылған мәліметтер базасы есептеуіш жүйенің жадында сақталады. Егер бұл есептеу жүйе компьютер желісінің құраушысы болса, онда мұндай базаға үлестірілген қатынас құру мүмкіндік беріп болады. Мәліметтер базасынан пайдаланудың мұндай тәсілі дербес компьютерлердің жергілікті желілерді жиі пайдаланады. Үлестірілген мәліметтер базасы есепте желісінің алуан түрлі компьютерлерінде сақталатын бірнеше бөліктерден тіпті бірін бірі қайталанатын бөліктерден тұрады. Ондай базамен жұмыс істеу үлестірілген мәліметтер базасының басқару жүйесінің көмегімен орындалады. Мәліметтердің қатынас құру тәсілі бойынша мәліметтер базасы жергілікті қатынас құру мәліметтер базасы және қашықтықтан қатынас құру мәліметтер базасы болып екіге бөлінеді. Мәліметтер базасының
пайдаланушыларга алуан түрлі қолданбалы программалар, программалық кешендер, сондай-ақ тұтынушы рөліндегі пән салаларының немесе әлеуметтер көзінің мамандары жатады. Мәліметтер базасы. Мәліметтер базасының қазіргі заманғы технологиясында мәліметтер базасынан жасау, оны толықтыру және мәліметтерді пайдаланушыға оған қатынас құруын жасақтау. Арнайы программалық аспаптар арқылы, яғни мәліметтер базасынан басқару жүйесі арқылы орталықтандырылған түрде жүзеге асырылады. Access дерекқор қорының құрылымдығы нысандар типтері. Біріншіде көрсетілгендей кесте. Деректерді сақтау үшін. Пішіндер. Ол кестелердің деректерін қарау және өзгерту үшін. Сұраулар. Дерекқорды іздеу үшін. Есептер. Талдау және басып шығару үшін. Дерекқорын басқару жүйесінің тұжырымдамасы мәліметтер қорының тұжырымдамасын тығыз байланысты. Бұл жаңа базаның құрылымын құруға, оны мазмұнымен толтыруға, мазмұнды өңдеуге және ақпаратты визуализациялауға арналған бағдарламалық құралдар жиынтығы. Дерекқордың базасының ақпаратын визуализациялау берілген критерийге сәйкес көрсетілген мәліметтерді іріктеуді, оларды ретке келтіруді, жобалауды және кейіннен шығу құрылғысын немесе байланыс арналарын арқылы беруді білдіреді. Қарапайым дерекқордың құрылымы. Егер базада ешқандай деректер болмаса, бос база деп алайық. Онда бұл әлі де толыққанды деректер базасы. Бұл факт әдістемелік маңызға ие. Базада мәліметтер жоқ болса да, ондағы ақпарат әлі де бар. Бұл база құрылымы. Ол деректерді енгізу және оларды базада сақтау әдістерін анықтайды. Деректер базасы. Деректер базасы әртүрлі объектілерді қамту мүмкін. Кез келген деректер базасының негізгі объектілері оның кестелері болып табылады. Қарапайым дерекқор. Кем дегенде бір кестеге ие. Тиісінше қарапайым дерекқор деректер базасының құрылымы оның кестесінің құрылымына тең болады. Сонымен қатар бұл жерде кибернетика туралы да айта кеткен жөн болады. Кибернетика дегеніміз басқа да және байланыс жөніндегі ғылым. Бұл ғылымды қолданбалы жағын кез келген ғылыми зерттеу бағыттарына жатады. Оның теориялық мәні тікелей ешбір ғылымды байланыспайтын, бірақ оны қолданатын жалпы басқару теориясы болып есептеледі. Басқару кез келген жүйенің ажырамайтын қасиеті бір-бірімен байланыстығы, бөліктердің жиынтығы жүйе деп атайды. Шын мәнінде әлем кеңістігі өз көптеген бір-бірімен байланыстығы кішігірім жүйелерден тұрады. Жүйенің күрделілік дәрежесі бойынша динамикалық және күрделі жүйе деп жіктей аламыз. Осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Рахмет тыңдағандарыңызға. Сау болыңыз.